Сәлем, менің атым Ақнұр, мен 2021 түлегімін. Видеоларымда өз дайындығыммен, кеңес тәжірибелерімен бөлісемін. Бүгін 2021 түлектер үшін қандай кітаптармен дайындалған нәтижелі болатындығын айтамын. ұбт-ға 4 айдан аз уақыт қалды. Бұл тақырыпты неге ертерек айтпағанымды білмеймін. Сонда да дайындыққа әлі де толықтай кірісе алмай жүргендер үшін пайдалы болады деген ойдамын. ұбт мектеп бітірушілердің жоғары оқу орнына түсу үшін қажет тест. Тестте түлектің осыған дейін алған білімі сұралады, яғни тест мектеп бағдарламасы бойынша құрастырылады. Осыған байланысты тестке дайындаудың ең тиімді жолы оқулықтармен дайындау. Алайда қосымша кітаптармен немесе курстар арқылы дайындалма демеймін, әрине ол сенің таңдауың. Алдымен міндетті пәндерден бастайық. Тағы да қайталап айтамын, бұл тек 2021 түлектерінің дайындығына жарамды. Біз 9 сыныпқа дейін ескі оқулықтармен оқыдық, 10 сыныптан бастап жаңа форматқа көштік. Сондықтан да 6-9 сыныптарды ескі кітаптармен, 10-11 сыныпты жаңа оқулықтармен оқу керек. Ал келесі жылғы түлектердің қандай кітаптармен дайындалатынын нақты білмеймін. Себебі олар бізден бұрын жаңа форматқа ауысты. Егер сен 2022-2023 түлегі болып дайындықты қазірден бастаған келсе, мектеп кітапханасынан өздерің 6 сыныптан қандай кітаптармен оқыдыңдар, сол кітаптарды алып оқып бастасаң болады. Қазақстан тарих пәні. 6 сыныптың 2015 жылы Атамұра баспасының кітабы. Авторлары Төлеубаев, Іргебаев. Мен де 6 сынып оқуы жоқпын, мұқабасының суретін қалдырамын. 7 сынып 2016 жылғы Атамұра баспасы. Авторы Жолдасбаев. Мен де 7 сыныпта Атамұра баспасынан 2016 жылғы емес, 2012 жылғы. Екеуінің айырмашылығы көп емес, бірнеше тақырыптар қосылуы мүмкін. Қазір 2012 жылғы кітаппен дайындалып жүрмін. 8 сыныпта екі баспаның да оқулығы бар. Екеуінің біреуімен дайындалсаң жеткілікті. Тест екі кітапта да бар мәліметтер бойынша дайындалады. Менде Атамұра баспасының кітабы жоқ, мұқабасының суретін қалдырамын. Авторлары Қабудинов, Қайыпбаева. 2016 жылғы кітап. Мектеп баспасының Қасымбаевтың кітабы менің қолымда бар, қазір сомен дайындалып жүрмін. 9 сыныпта да дәл сондай екі баспада бар. Атамұра баспасы менде жоқ, мұқабасы арқылы таба аласыңдар. Авторларын да білмейді екенмін. Мектеп баспасы Қозыбаев, Нұрпейісов, Жүкешевтің кітабы. Менде 2013 жылғы кітап. Айтқанымдай айырмашылығы көп емес. 2016 жылғы кітапты таба алмасаңдар, 2013 жылғы кітаппен де дайындауға болады. 10 сынып 2019 жыл мектеп баспасы Жандосованың кітабы. 11 сыныпта 2020 жылғы Атамұра баспасы Қабудинов, Сандыбаев, Лебаевтың кітабы. 11 сынып оқулығы барлығында бар деп ойлаймын. Сонымен дайындалсаңдар болады. 10-11 сыныпта оқу міндетті ма деп сұрауларың мүмкін. Әрине, 10-11 сыныпта жаңа материалдар қосылады. Жаңа формат болғандықтан жаңа Қазақстанның тарихы көбірек айтылады. 15-тен 15 балл алып шығу үшін оқығаның өзіңе пайдалы. Аз уақыт қалды, оқып үлгерем ба деген сұрақ пайда болуы мүмкін. Күніне 2-3 тақырыптан үзбей бірде-бір күніңді босқа жібермей оқысаң, әрине нәтижеге жете аласың. Егер оқулықтар сенің мектебіңнің кітапханасында берілмейтін болса, электронды оқулықтарды жинақтадым, жазбадағы сілтемеге басып жүктеп алсаң болады. Математика және оқу сауаттылығы үшін мектепте арнайы кітап жоқ екені белгілі. 10-11 сыныптың жаңа форматтағы алгебра кітабының соңғы тараулары математикалық сауаттылыққа арналған, қарап көрсеңдер болады. Менің таңдау пәнім математика және физика, ал басқа пәндерге қандай кітаптармен дайындау керектігін білмеймін. Өз пәніңе қандай оқулықтармен дайындау керектігін білмесең, мектеп кітапханасынан іздестіріп көрсең болады. Менің бірінші таңдау пәнім математика. Оқулықпен дайындалмадым деп айта алмаймын, бірақ ұбт үшін оқымадым. Менің өзіме математика пәні өте қызық болған соң, әр сыныпты өз уақытында оқыдым.
Соның арқасында 11 сыныпқа келгенде алгебра оқулықтарын қажет етпедім. Жалғыз анықтамалығым бар, содан білмегендерімді қарап аламын. Сендерге көрсететін қазір қолымда кітаптар жоқ. Оқулықпен дайындауды жоспарласаң, өзің кітапханадан іздестіріп көр. Келесі физика. Физиканы мен басынан түсінбегендіктен маған оқулықпен дайындау қажет болды. Қазір де оқулықпен дайындалып жүрмін. Физика пәні 7 сыныптан басталады. Менде 7 сыныпта 2012 жылғы кітап, 2016 жылғы баспада болуы мүмкін, нақты білмеймін. Атамұра баспасы, Башарұлы, Тоқбергенова, Қазақбаеваның кітабы. 8 сынып 2016 жылғы мектеп баспасы, авторлары Бейсенбаев, Байжасарова, Медетбекова. 9 сыныпта қазір қолымда 2010 жылғы кітап бар. 2016 жылғы толықтырылған нұсқасы да болуы мүмкін, нақты білмеймін. Баспасы мектеп, авторлары Башарұлы, Тоқбергенова, Қазақбаева, Бекбасар. 10 сынып 2019 жылғы жаңа форматтағы оқулық 2 бөлімнен тұрады. Жаратылыстану математика бағыты мектеп баспасы. Авторлары Конгард, Қазақбаева, Иманбеков, Қыстаубаев. Егер жаңа формат кітабын таба алмасаң, ескі оқулықпен де дайындалсаң болады. Мазмұны ұқсас, бірдей деп айтсам да болады. Екі кітапты салыстырғанда ондағы тақырыптағы сөздер, суреттер, есеп мысалдарды сәйкес келеді. Жаңа форматта кішкене өзгертулер бар. Жаңа оқулықты таппасаң, 10 сыныптың 2014 жылғы мектеп баспасының жаратылыстану математика бағытындағы Конгард, Кем, Қойшыбаевтың кітабын оқысаң болады. 11 сынып 2020 жылғы мектеп баспасы жаратылыстану математика бағыты 2 бөлімнен тұрады. Тұяқбаев, Нахосова, Конгард, Әбішевтің кітабы, ескі кітабы. Менде жоқ, сондықтан да ол жайлы ештеңе айта алмаймын. 11 сыныптың жаңа кітабы сендердің өздеріңде де бар деп ойлаймын. Сондықтан да сол кітаппен дайындалсаңдар болады. Және де мен кеше ғана бір нәрсе байқадым. Осы 2021 жылғы қаңтар ұбт-сында келген бір есеп осы 11 сыныптың кітабында болып шықты. Дәл сол есеп сөздері және суреті дәл айнытпай солай келді. Қай бетте деп сұрасаңдар, 11 сыныптың 1 бөлімі 68 беттегі 4 есеп. Менің өзім таңғалдым, себебі кітаптағы есеп тестте келіп тұр. Сондықтан да бұл менің ойымша оқулықпен дайындаудың бір артықшылығы деп ойлаймын. Өкінішке орай физика пәнінің электронды оқулықтарын таба алмадым. Сендерге барлық ақпаратты бере алдым деп ойлаймын. Пікіріңді, сұрағың болса сұрағыңды жазсаң болады. Мен міндетті түрде жауап беремін. Және менің арнама жазуды ұмытпа. Мені қарайтындардың 76% маған тіркелмеген екен. Жаңа видеоларды жіберіп алмас үшін тіркеліп қой. Келесі видеода кездескенше.